Хей, бәріңіз сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Опер. Короче, біз бұл осы видеода зелье прыгучести істейміз. Және де, достар, мен әр 2 күн сайын видео салып тұруға тырысатын боламын. Ал ендеше видеоға кеттік, достар. Біз осы зелье прыгучести ға, короче, форкты лақтырып жасаймыз. Не керек? Бірінші үш бөтелке керек, оны сап аламыз. Және салғаннан кейін бізге нарост нижнего мира болады, оны бірінші саламыз қазір. Және де кроличья лапка керек болады, жаңағы бір штук. Бірінші осы незерский нарост саламыз. Және де қайталап айтамын, достар, осы, короче, видеоны Ютубқа 2 күн сайын салуға тырысамын, арасында 2 күн тастап та, достар. Ендеше варить етіп болсын. Міне, енді кроличья лапка келді. Қазір осыны күтеміз, достар. Қазір уже жартысына келді. Және де мен не айтқым келді, достар? Не айтқым келді? Және де мен, короче, мен каналыма лайк басып, подписаться етіп, достарыңызға жіберіп, достарыңыз да қолдап кетсін үшін өтінемін. Тезірек 20 подписчик қа жетіп алайын. Ал ендеше, мінекей, уже зелья мыз дайын болып қалды, дайын болды уже. Енді блок сындырып, неше блокқа секіретінін көреміз. Қазір, міне, сындырып алайын, достар. Мінекей, болды. Кәдімгі прыжок пен бір блокқа секіреміз. Және зелья мен, по-моему, 1,5 блокқа секіруіміз керек. Иә, екі блокқа жете алмаймыз, достар. Және де 1,5 блокқа жетеміз осы. Және де, достар, қош сау болыңыздар. Ендігі видеоға келіп